Сәлем қыздар, каналға қош келдіңіздер. Фунчузаны 5 минутта дайындай аласыздар ма? Түкті қиындығы жоқ. Оған міне мынандай фунчуза керек. Кәдескі дүкендегі фунчуза. Бір помидор, бір пияз, бір қияр және балғар бұрышы, сонымен бірге чим-чим дейтін для фунчуза приправа сол керек. Ең бірінші мінекей фунчузаны алып, бір ыдысқа салып, үстінен қайнап тұрған ыстық суды құясыз, үстінен құясыз. Содан кейін бұлай вилкамен батырасыз, барлық жері тисін. Сосын оны қақпағын жауып, тура 5 минутқа қойып қоясыз. Сол 5 минуттың ішінде жаңағы бір қиярыңызды осылай етіп турайсыз. Одан кейін мынау балғар бұрышы соломка етіп турайсыз. Енді қалай тураңыз келеді, солай турайсыз. Соломка қалған дұрыс қой барлығын. Содан кейін полукольца етіп, орыстар полукольца дейді ғой. Осылай етіп, мынандай пиязымызды тураймыз. Помидор. Әдеттегі салатқа турағандай етіп, соқтау етіп тураймыз. Мінекей барлығын бір ыдысқа салып қойдық. Осы 5 минуттың ішінде. Мінекей фунчузамыз дайын болды, жүп-жұмсақ болды. Енді бұны біз сұп-суық суға жуамыз, бірнеше қайтарып. Әбден суығанша жуып, мынандай сеткілі ыдысқа салып қоямыз. Суы сорғысын. Мінекей суы сорғыды. Енді бұны аламыздағы, міне су сорғалап тұрған жоқ. Жаңағы салмаларымызға салып кеп жібереміз. Қыздар, фунчузаны бөліңіздер, хорошо, бірнеше бөлікке. Мен ұмытып кетіппін, ұзын қалпында кетіп қалды. Содан кейін мынау чимчи для фунчоза деп айтылады өзі. Осыны ішінде пакетте тұрған кезде өстіп араластырып жібересіздер де, міндетті түрде араластырыңыздар. Тұнып түбінде қалады. Содан кейін қалауыңызша 2 қасық па, 3 қасық па саласыз. Саласыздағы араластырып. Болды мінекей. Дайын. 5 минуттың ішінде. Үйге қазір 5 минуттан кейін біреу келем десе, осылай жасап жіберсеңіз болады. Фунчузасы приправасы аздау болып кетті, мен тағы да 1 қасық қостым мінекей. Енді кішкене светін өзгертем десеңіз, соевый соус қосыңыз. Қалауыңызша қоса беріңіз. Чеснок қосам десеңіз, чеснок. Қызыл бұрыш қосам десеңіз, қызыл бұрыш қосыңыз. Кориандр қосам десеңіз, кориандр қосыңыз. Қоспайым десеңіз де болады. Өзіңіздің қалауыңызбен ғой ол. Аштын жақсы көрсеңіз, қосыңыз қызыл бұрышты. Міне, фунчоза дайын. Қыздар, арнамызға жазылып, кішкентай ғана қоңыраушаны баса кетіңіздер. Астарыңыз дәмді болсын. Пока!